YouTube каналымдағы видеолар кішкене просмотр жинап жатыр екен. Так, ана жақта Хонор жүр ме екен? Так, Хонор жүр екен, ё-моё. Так, бүгін деген мен Ой. Негізі қалаға кетуім керек еді негізі, бірақ деген че-то бүгін такси, ешқандай такси жоқ, сондықтан бір Хонорға айтып қойып едім, блин, не істесем болады. Так, йоу, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Ринко. Че там, қалайсыңдар, достар? Короче, мен Ринат KZ арнама қош келдіңдер. Достар, короче, бүгінгі видеода менің бір басыма четкий идея келіп тұр, достар. Бүгін мен Хонорге пранк ұстайтын боламын, достар. Короче, ақыры қалаға кеттім ба, болды, мен қасымдағы Хонорға пранк ұстайтын боламын сразу. Так, короче, барайық. Е, че там, Хонор, не істеп Так, мына жатырсың? Жақта істеу керек па? Е, не болды? Че там, Е, машина? Бұяққа күйеуім Неғып- машинамды жөндеп жатырмын. Е, машина неғып құртыла берді сенің осы, ә? Е, астынан май кетіп жатыр, соны жөндейін деген. Сенің машинаң осылай Сен емес пе осы? 11-рет құртылып жатыр Сен ғой. осы Жоқ, мен сен емес пе осы маған? Жынды ма? Машинам құртып кетіп, күніге сен сияқтысың ғой. Е, жоқ, мен Е, емес. короче, не болды, не жаңалық, не болып жатыр? Е, короче, қалаға кететін болдым мен. Өзің бір бәле қыласың Е. ауылда. Не істейсің қалада, е? Қалада Не бар қыздармен қалада? барып, клубқа бармаймын ба? Бүгін Менсіз бе деп қой. бір Е, мен екі машина жөндеуім керек, е, өзің бара бер. бір екі тірлік бар. О, сені ертеді дейсің ба? Ойнап айтамын, ойнап айтамын. Мен Е, дейсің ба, короче, сен шақырсаң е, короче, өзім, короче, маған банк ашу керек болып тұр ше, Каспий. Қойшы. Соны ашамын ғой, 16-ға толдым ғой. Білмейсің ба, не? Е, қойшы, 16-ға толып қойдың ба сен? Қашан толдым мен? Қазір. Сол қалаға бара алмай жүрмін. Короче, давай, е, бүгін түнде өзің жалғыз өзің қорқасың ғой, е? О, бүгін деген білесің ба, сен жоқта не істейтінімді? Бүгін деген жительдердің бәрін шақырып алып, дискотека жасаймын, давай, кете берсін. Точно ма? Точно, давай. Е, все. Короче, ой, жительдер шақырамын деп қоямын. Өт алдында да жительдер шақырамын деп едім, мен кетпей қалған кезде жасамай қалды ғой, черт. Так, достар, короче, біз Хонрайды полностью сендірдік. Енді, достар, біздер енді, короче, не істейміз? Мен біз басқа жительдің үйіне кішкене тұра тұрайын, уже кеш болып қалды дегендей. Біздерде, достар, енді күн түнді күту ғана қалды. Деген Хаги Вагиге айналдық. Че, достар, біздер Хаги Вагидің че-то размерін кішкене кішірейтеміз ау деймін. О, все, енді нормально. Біздер де екі размерге қойдық. Так, мына черттың машинасы әлі жөнделмеген ғой, достар, қараңыздар. Әлі жөнделмеген. Прикинь, май әлі ағып жатыр. Фу, ё. Дәмсін ай, о. Так, ана жақта житель неғып тұр? Так, бүгін Ринко жоқ, әдемілеп тұр, сушиді ұрып алмаймыз ба? О. Ох, черт. Мә, Менсіз, мен бар кезде жемейді да. мә, Мен ана жоқ. таяқ қалай істейтін еді? Так, екі былай істей ма? Че за дауыстар шығып отыр далада? Алып тастадым. Е, қоя берші. Мә, мына сушидің дәмі ай. Е, сол үшін жауап бересің, ё-моё, менсіз. Тоқта, жительдер өлтіріп тастаған көрсін. Е, не отыр өзі? Так, че за, а, мына жительдердің труптары не істеп жатыр жақта, е? Мә, мына, е, құрысыншы, үйге кет, не болса да. Ой, ұйықтап алайық, сәл болса, ұйқым келіп кетті ғой. Так, терезеден қарап тұрайық. Е, че за дауыстар шығып жатыр өзі? Ей, мә, е, не, біреу жоқ ана жақта. Мә, ана мына көзіме елестеген жоқ точно. Так, далаға шығып көрейік. Так, машинам орнында екен, ешкім жоқ па ана жақта? Ешкім жоқ қой. Так, достар, короче, мен кеткен, мен жылатқызу керек қой мынаны, короче, ше. Мә, бірақ құрысыншы, ема. Че за дауыстар шығып жатыр мына жақта? Ата берейік, короче, ше. Е, мына крышада кім ұтқан? Е, шық, е. Ой, Қойсы. көріп қалмасын мынау. Ой, жоғалып кете ғой Ә, ар жаққа. Көкөңбек біреуді өлген сияқты болды. Мә, фух, не болып кетті, жүрегім дүрсіліп кетті. Так, бүгін Ринко ешкім жоқ, жительдер ұйықтап жатыр. Мә, тағы дауыстар шығып жатыр. Е, қайсың, шық, е. Мә, е, е, анау қойсы. Мә, көкпеңбек ауызға қалып, неме бәле анау? Ой, анау Хаги Мә, Ваги құрсын. білмеймін ба, не? Халқо. Құрсын, құрсын, қарсы. Мә, ана. Ауылға немене бәлелер келіп қалған, ей? Терезеден қарап көрші тағы. Так, достар, короче, біздер енді өзіміздің размерімізге айналып та, кішкентай, кішкентай болып барайықшы. Не істейді екен? Так. Қаяқтан ол? Опа, ой, көріп қалдым. Ой. Ей. Ойбай, ойбай, қаш, қаш, Ё-моё, қаш. Қайсысы анау? Ой. Е, мына жақта біреу өтті ғой. Ана, Чё қайсысы там? мынау? А, а! А, е, е, құр. Хаги, Қайсы ваги. ема? Жеп қояды ана. Ойбай. Уф, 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 ема. Ойбай. Мынау мені көрмей тұр ма? Уф. Ә, ойбай. Ө, талып қалды. Достар, талып қалды. Достар, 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 қазір күте тұрыңдар. Бұны қазір, короче, біз сөйтіп боламыз а. Ебать, достар, қараңыздар, төбесіне қараңыздар. Так, так. Мынау- О, е, кім мынау? Ойбай. Өзі. Е, хаги ваги ғой анау. Тез жүр, хаги ваги. Не? Мә. Құрсын, қаштық. Мә, хаги ваги не істеп жүр мына жақта? Мә. Құрсын. Уф, полицияға звондайық тезірек. Кішкене теуіп Ринго қойдым. бақты, Ринго Ойбай, звонда. Ойла, кішкене теуіп қойдым, міне. Ойбай, ойбай, достар, мынау что-то қорқыныш. Біздер деген так екіге айналамыз. Так, превратиться, все. Так, мынаны, короче, Мә, үйін чё за жағып хаги жібереміз. ваги? Бұл жақта не істеп жүр хаги ваги? Так, Там түсінбедім. так, тут что-то непонятно болып отыр, достар, короче, біздер енді оны. Так, үйін жарамыз, үйсіз қалады, сосын, сосын көреміз. Ох, ема. Ей, Е, жарылған жоқ па не? Өлеш! ей. Өзі достар. А, енді жарылады, ал. О, ей! А, кім жарды үйімді? Е, хаги ваги. Е, құры бар. Құры. Не, сен кімсің, е, не, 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 не істеп жүрсің сен? Бұл жақта. Хаги ваги. Не мынау? Е, не керек саған, е, хаги ваги. Е, жарма сен, айуана. Айбай, айбай, айбай. Е, тиіспе маған, хаги ваги, не керек саған? Короче, Не саған керек? өлгің келе ма, или Не? менің айтқанымдарын істейсің ба? Е, е, істеймін, істеймін болды. Жарайды. Істейсің ба? Хаки ваки. Е, сен ойыншық емессің ба әйтеуір? Ема, аузының бәрі қан қан ғой. Тоқта, достар, Сен кім короче, тағы жегесің? бір мини пранк Алтамды тағы жегесің да. ба сен? Так. Ема, жүрегім. Е, қаяққа кетті мынау? Мә, анау. Көріп отқан жоқ шығармын енді мен. Жоқ болып кетті. Ух, ема, қаяққа кетіп қалды ана бәле. Мә, мен түс көріп отырмын, болды, құрсын. Бірақ мен үйім кім жарып кеткен? Ё-моё. Ой, ема, не болып кетті өзі деген? Ай, Тура басым көз сынып жатыр. алдында, достар, қайтадан қазір қалпымызға келеміз. Так, Ах, так, немене Ой. қысып баратыр, ема. так, так, так. Ә, хаки ваги қаяқтан келді ана хаки ваги біздің Достар, ауыл достар, что-то не жоқ қайта айнала алмай жатырмын мен. Так, тым ауыр. А, все. Жолдардың бәрін жөндейік. О! А, а, а. Қай кетті анау? Қай қашып кетті анау? А, жердің астына кіріп кетті ма? Не етеді мынау? Е, қай кіріп кетті анау? Өле, анау хоны таза деген. Таза не екен анау, е, кәдімгідей. Қорқақ. Е, достар, прикинь, анау хоны қаяққа кетті, что-то таппай қалдым мен аны. Так, қайтадан тіпіп бара салсақ, онда тупой. Так, Так, таба алмасын. О, мына жақта екен, прикинь. А, мына жақта тұр ма? Кіріп кеткен жерін қарасаңызшы, достар. Так, енді біздер мына жаққа қайтадан редактировать. Так. Так, достар, біздер қайтадан бір Мә, қатып қалды ғой менде. Жить, ёпта. Короче, Хонри. Так, е, мен көзім жауып алғанмын сен. Мен қорқыта алмайсың. Ой, Михаил. Ебай. Чё там? Өй, Короче, саған кет бір бар, тапсырма. не керек саған? Короче, Ринкодан кешірім сұрайсың. Фу, мә сұраймын, давай, құрбы. Сен оның артынан жаман сөз сөйлеткенсің ғой, иә? Онсыз суши қалай жеп жүрсің? Е, Не шаруаң бар сен, Хаги Ваги? Сен немене, сен өзің не жүрген, не жеп жүргеніңді білесің ба? Не ана қан, аузың бәрі қан қан. Қазір мен саған көрсетемін. Сен заданиямды орындамайсың ба? Сенің алдында талай адамдар өліп қалған, білесің ба? Болды, болды, орындаймын, орындаймын. Болды, орындаймын, орындаймын. Уайымдама, уайымдама, болды. Орындаймын. Давай, мен видеоға Айтайын, түсіріп қандысы. тұрамын. Ринкодан кешірім сұра. Давай, Давай. Баста камераңды. бастадым ал. Ә, давай, Ринко. Мен, короче, сен жоқта суши жеп отырмын. Да. Суши жеп отырмын. В общем, кешір сенсіз суши жегеніме. Алдында мен сені жамандағанмын, сол үшін де кешірім сұраймын. Давай. Ма? А, черт! Видеоға түсіріп алдым, болды, шын ютубқа салып жіберемін, черт. Е, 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 тупой. Үйреттім саған. Болды, болды, е, кетші, жынсың ба? Е, езем қазір аяғым. Не, не сен маған пранк істететін боласың ба, не? А? Ой, мен саған хаги ваги айналаң қазір. Жерге езем қазір сені, бро. Төбеңнен танка. Қалай, Халк па? Халк ұқсап. Тоқта, тоқта, тоқта. Мен неге айнала аламын, че там? Топам. Ой, неғып айналмай жатыр? Так. Так, күте тұр, төбелесеміз. Game mode 4-ге ауысу. Қазір көрсетемін мен саған. Давай, давай. Че там? Әз. Че там? Давай, ауысал. Кеттік ал, басталды. Мә саған. Е, шамаңа қара, щегол. Мә саған. Е, Мә саған. короче, болды да, видеом видео саламын. Короче, достар, сіздермен бірге болған бұл мен, в общем, Ринко, в общем, мынау менен кешірім сұрады. Е, черт, қаяқтасың? Аа, А, машина. артыңда жүрмін. Черт, бері кел. Мә. Е, Все, давай, давай десіп кет. Черт. давай, давай. Пранк сработала ма? Е, жам, пранкың өтпей қалды. Ё.